Арматерек өрімен эфирде күндізгі жаңалықтар студияда Тоқтар ғалым. Бұл облыста 12 жазғы сауықтыру лагері жұмыс істейді. Маусымның 10 мен 15 күндері алғашқы демалушыларын қарсы алу үшін дайындық жүргізуде. Бір айта кететіні, бұл лагердің үшеуі 2018 жылдан бері кәсіпкерлерге сенімгерлік басқаруға берілген. Инвесторлар бүгінгі дейін жөндеу мен қалпына келтіру жұмыстарына 100 миллион теңгеден астам қаражат құйған. Солардың бірі Аққайың лагері. Аққайын жазғы сауықтыру лагері 180 орынға шақталған. Былтыр қатан карантиндік шараларға байланысты лагер жұмыс істеген жоқ. Алайда кәсіпкерлер бұл уақытты бос өткізбей, жөндеу жұмыстарына арнап, биылғы маусымға алдын ала дайындалды. Бүгінге дейін Аққайың мен достық лагерлеріне 57 миллион теңге құйып, ауқымды қалпына келтіру жұмыстарын жүргіздік. Жылыту құбырларын, қазандықтарды, терезелерді ауыстырып, корпустарды жөндедік. Суды фильтрден өткізетін құрылғы орнаттық. Достықтағы моншаға да жаңа қазандық қойдық. Ағымдағы жөндеуді үнемі жүргіземіз. Санитарлық талаптардың сақталуы қатаң бақыланып отырады. Биылғы жазда мұнда 10 күннен 5 маусым болады деп жоспарланған. Әр маусымның өз тақырыбы бар. Патриот, шығармашылық шеберхана, экологиялық және тағы басқа. Аққайында балалардың қызығушылығына қарай 14 үйірме жұмыс істейді. Тәулігіне 5 рет тамақтандырады. Воспитатели, вожатые. Жетекшілер қазірден бастап әдістемелік жоспарларын жазып, маусымға дайындалып жатыр. Маусымның тақырыбына сай жасақтардың атауларын таңдап, ұрандарын құрастырып жатыр. Жаңа оқу жылының басталуына дейін 12 лагерде 7000-ға жуық ады, 7000-ға жуық оқушы демалады. Олардың 3000-нан астамы әлеуметтік аз қамтылған отбасылардан шыққан балалар. Егер облысымыз жасыл аймақта болса, лагерлері 100% толы бола алады. Алайда егер сары аймақта болсақ, балалардың 50%-ын, ал қызылда болсақ, 30%-ын ғана қабылдай алады. Еліміздің бас санитар дәрігерінің қаулысына сәйкес, балалардың бәрінде ПТР сараптамасы болуы керек. Әлеуметтік топқа жататындарға бұл мақсатқа қаражат бөлінген. Ал жолдаманы сатып алатындар балаларына сараптаманы өз ақшасына жасайды. 50% жеңілдік қарастырылған. Қазір Аққайын мен достық лагерлері 70%-ке дайын. Бүгінге дейін мұнда кенелерге қарсы дәрілеу жүргізілсе, маусым басталғанға дейін маса мен кеміргіштерге қарсы жұмыстары қолға алынады. Әсел Оразбаева, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі. Облыстың 4500 бүлдіршіні 1-ші маусым халықаралық балаларды қорғау күніне орай Петропавлда аттракциондар паркіне тегін кіре алады. Сондай-ақ келушілердің саны мереке күндері 2 есеге артуы мүмкін. Осыған байланысты аттракциондардың қауіпсіздік ережелеріне сай болуы қатаң назарға алынып, тексерістен өтіп жатыр. Тақырыпты әріптесім жалғастырады. Бүгінгі таңда орталық паркте 45 жеңіл саябағында 35 аттракцион жұмыс істейді. Жұмыс күні басталар алдында серіктестік директоры жұмысшылармен жиналыс өткізіп, әрбір әткеншектің жағдайымен танысады. Ақауы барлар жөнделіп, қауіпсіздігі тексеріледі. Дәл қазір қала тұрғындарының арасында ең танымал НЛО және шолу дөңгелегі аттракциондары қосымша тексеруден өтіп жатыр. Сейчас мы видим, как механики. Қазір механиктер әткеншектерді тексеріп жатыр. Қала тұрғындары мен қонақтары мереке күндері кезекте тұрған сәтте сабырлық танытуға шақырамын. Өйткені әр аттракционға кірер алдында балалар мен олардың ата-аналарының дене қызуы өлшеніп, антисептикалық құралдарды қолдануын сұраймыз. Әрине, медициналық маскалардың болуын қатаң бақылаймыз. Петропавл қалалық аттракциондар паркі халықаралық балаларды қорғау күніне орай қызу дайындықтарын бастап кетті. Бірінші кезекте әткеншектерді қауіпсіздік ережелеріне сай тексерілсе, екінші міне дезинфекциялық жұмыстар жүргізілуде. Дәл қазір біз ашық аспан астындағы балалар бөлмесіндеміз. Мұнда әрбір бөлменің шаңы сүртіліп, жуылып жатыр. Сондай-ақ мерекеге орай 4500 тегін билет облыстық мекемелер мен ұйымдарға таратылған. 4500 билетов. Қалалық білім беру бөліміне мүмкіндігі шектеулі балалары бар отбасыларға және ұйымдарға тегін билеттерді таратып бердік. Бұл билеттер 1-ші қыркүйекке дейін жарамды. Ойын алаңдарының қауіпсіздігі бұл басты талаптардың бірі. Өйткені ата-ана баласының денсаулығына зиян келмейтіндігіне сенімді болғысы келеді. Өңірде жалпы 1000-нан аса ойын алаңы бар. Оның 300-ден астамына жөндеу жұмыстары қажет. Детское игровое оборудование должно быть изготовлено. Аттракциондар мен ойын алаңдары балалар үшін берік және қауіпсіз материалдардан жасалу керек.
Аттракцион жабдықтары келушілердің қауіпсіздігін қамтамасыз ететінде орнатылуы тиіс. Ойын алаңында бала жарақат алуы мүмкін кедергілер болмауы керек. Әткеншектерді пайдалануға беру алдында оны жеткізуші мен сатып алушы серіктестік бірлесе тексеру жұмыстарын жүргізеді. Былтыр облыстағы эпидемиологиялық жағдайға байланысты аттракциондар паркі небәрі 19 күн жұмыс істеген. Сол себепті биыл Жеңіс саябағына балаларға арналған лодочки атты бір ғана аттракцион жаңадан сатып алынған. Айта кету қажет, билет құны өзгерген жоқ. Жанбұтай Естайқызы, Рустам Тілеужанов, жаңалықтар қызметі. Білім беру саласындағы әдістемелік жұмыс және ақпараттық технологиялар орталығы облыстық білім басқармасымен бірге үздік білім беру ұйымы атты байқау өткізіп жатыр. Оған өңірдің 14 мектебі қатысып жатыр. Жеңімпазға аймақ басшысының гранты беріледі. Байқауға қатысушылардың арасында Тайынша аудандағы нөмір 2-ші Чкалов орта мектебі бар. Білім ошағының атынан директоры Байғали Бөгенбаев келген. Оның айтуынша мектепте 100-ден астам оқушыға 25 педагог заманауи тәсілмен сабақ береді. Сондықтан болса керек, балалар облыстық тіпті республикалық олимпиадаларда жыл сайын жүлдегерлер қатарынан көрінеді. Одан қалды, ОБТ бойынша да мектептің көрсеткіші жоғары. Мектебімізді бірінші рет қатысқалы отыр. Әрине, бұл конкурсқа келген кез келген сайыскер мектеп ұжым болсын, немесе жеке тұлға болсын, барлығы да жақсы бір үмітпен келеді, жүлделі орындарға ие болсақ деп. Енді оның барлығын алдағы жұмысымыздың нәтижесі көрсетеді деген ойдамын. Бүгінге дейінгі енді біз 21 жылдық тарихы бар шағын жинақты мектеп болсақ та дегенменен сол жылдардың ішінде біраз үлкен жетістіктерге жеттік. Әрине, сол жетістіктердің нәтижесі бүгінгі осы сайыстың әділқазылар алқасының назарына ұсынылатын болады. Егер сәтін салып үздік атанып жатсақ, облыс әкімінің грант ретінде берілген қаржыны мектебіміздің материалдық базасын жақсартуға жұмсаймыз, дейді Байғали Бөгенбаев. Биыл байқауға 14 білім беру ұйымы қатысқан. Данный конкурс проводится уже с 2013 года. Байқау 2013 жылдан бері өткізіліп келеді. Барлық ережелері Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігі тарапынан белгіленген. Мақсат педагогикалық және басқарушылық жақсарту, басқару менеджменті бойынша үздік стратегияларды талдау, қорыту және тарату, білім беру ұйымдарының педагогтары мен басшыларының кәсіби деңгейін көтеру. Аудандық және облыстық байқау екі кезеңнен тұрады. Жеңімпазға 20 миллион теңге көлемінде облыс әкімінің гранты беріледі. Нұрсұлтан Тілектесов, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі. Әзірге айтар хабарымыз осы. Алдағы орай болжамы. Аман сау болыңыздар.